сәлеметсіздер ме құрметті көрермендер каналымызға қош келдіңіздер әлемде және де қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды алғашқылар қатарында біле отырғыңыз келсе арнадағы подписаться және де бір ғана лайк түймесін баса кетуді ұмытпаңыздар лайк түймесін басқан қолдарыңыз дерт көрмесін ал ендеше бастадым алматы облысында биыл жүз қырық адам тамағынан уланған алматы облысында жыл басынан бері жүз адам тамағынан уланған олардың жиырма екісі стационарда қалғаны жүз жиырма екісі амбулаториялық ем қабылдаған бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасының стационарлық көмек бөлімінің басшысы әділет сәдібеков өңірлік коммуникациялар қызметінің өткен брифингінде деп хабарлады ел точка кз ақпарат агенттігі тәтті бәліш жеген он алты бала уланып қалды сқада екі баласы көз жұмған отбасының неден уланғаны анықталды консервідегі тағамды тұтыну жарамдылық мерзіміне қарамай азық түлікті сақтау ережесін ескермей тамағынан улануға әкелген бірден бір факт мамандар тағам дайындау гигиенасына сақтану уланудың алдын алуға септігін тигізетін әдіспенен отыр тамақты дұрыс температуралық тоңазытқышта 5 градус цельсзиздан төмен және де мұздатқышта 18 градуста сақтаған жөн бұдан бөлек патогендерді жою үшін ет балық және де жұмыртқаны толық термиялық өңдеу қажет асқа абай болсаңыз тағамнан туатын түрлі дерттерден аман боласыздар деді алматы облысы денсаулық сақтау басқармасының стационарлық көмек спикері оның айтуынша егер адамда бас айналуы құсу іш өтуі сынды жайсыз белгілер байқалған жағдайда дереу дәрігерге қарал л керек үй жағдайында ем дом жасаудан аулақ болған жөн бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып сау саламатта болыңыздар